Мінекей, достар, мынау менің бұзауым, міне, ұрғашы. Мен бұзаудың екінші бөлімін шығарып жатырмын. Büyük basaksın mısın? Аяғы ілініп қалды че-то. Қараңдар, Мансұр, аяғын алып жүрші. Küçük arkadan. Көтеріп жүрсе ана жібімен. Мына Мансұр KZ, достар, видео түсіретін ше, бұрынғы Мансұр KZ түсіреді. Видео түсіретін болса, айтыңыздар. Алсайшы. Достар, қараңыздар, бұзау қиналып тұр че-то. Мамасы, міне, мә дейді еще. Мына қараңыздар, ұрғашы. Жоқ, ей, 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 шешпе. Просто аяғын алса, ол үркиді да сенен ше. Үлкен ғой ол менен. Аяқ бір тепсе. Теппейді, қумаш. Достар, мына жерде біздің қойлар тұр, көрінбей тұрса камера. Аяғын алып жесейші. А, көтеріп тұрған жерінен. А, мінекей, достар, Мансұр алды. Қолын. Кел, қолыңды көрсетші, Мансұр KZ. Мінекей, достар, бля. Не лезь? Давай. Әнекей, Мансұр төбелесейін деп жатыр. Қорқып қалды Мансұр. Сіздер ғой енді, е, көрермендер. Мінекей, достар, мына Норик канал, мына Мансұр KZ қуып жүр, достар. Ал, достар, осымен видеомыз аяқталды. Жеке жеке.